Басқа түскен қайғыңды ешбір адам жан салып бөліспейді. Дос болып жүрсің, сен күнде көріс мейлі. Күйзелетін сен ғана, егілетін тек сен тартар азап қой ол іштегі. Мүсіркесіп кетеді, іші қайраң, қайғуынан, өртенсен, өл, іш, мейлі. Ешкім сонда ол уға қолын созып, мен ішем деп жартысын бөліспейді. Жақын болсын, не қимас туысқаның, қаумалайды болса егер тыныш хәлің, әшейінде шай ішіп, сыр шерткенде ақтарылып, аңқылдап ұрыс бәрін, жазатайым қасірет шеккеніңде, бәрінің де байқайсың жылысқанын. Көрмейсің сен олардан басыңдағы азайтуға азапты тырысқанын. Ақыл айтып кетеді, дана бәрі. Данышпансып қарайды саған әрі. Не қыласың осынша қайғы шегіп, ұмыт болып дейді ертең қалады әлі. Жұбату да мұндайда, күйзелгеннен бір мезгіл күш көресің. О да алдамшы. Бәрін сен істегесін, қайдан сезсін? Өксісін өзіңдей боп, қайғы өзінің басына түспегесін. Тағы сонда қарайсың жан жағыңа. Сене алмайсың алдында таң барына. Таңдарың түн, түндерің қара жауын. Ісі жоқта ешкімнің, жарға құла. Тағы сонда жылайсың, сен ұғатын, жалғыз жаннан айырылып қалғаныңа.